АҚШ мемлекеттік хатшысы Майк Помпео Киев, Минскіден кейін Нұрсұлтанға келді. Оны президент Қасым-Жомарт Тоқаев қабылдады. Мемлекеттік хатшы Помпео мен Қазақстан Республикасы мен АҚШ-тың стратегиялық серіктестігін нығайтуға уағдаластық. Сауда, инвестиция, көлік, қауіпсіздік, жаппай қырып-жою қаруын таратпау, заң үстемдігі, агросектор, жасанды интеллект, туризм салаларындағы өзара іс-қимыл мәселелерін талқыладық, деп жазды президент. Кейбір сарапшылар АҚШ-тың Орталық Азияға ықпалы Ресей мен Қытайдың ықпалына жетпейді дегенмен, қарым-қатынастардың жан-жақты әрі барынша терең болғанына, олар да бізде аса мән береміз әрине. Помпео түске дейін сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеубердімен келіссөздер жүргізген. Сыртқы саясат ведомствосының басшысы әріптеспен АҚШ-тың санкциялық саясатына байланысты туатын мәселелерді талқыладық. Қазақстандық жеке және заңды тұлғалар санкцияға ұшырап қалмау үшін мемлекеттік департамент АҚШ-тың әрине қолдауын жалғастырады, деді баспасөз мәслихатында. Айтатыны, Майк Помпео коронавирустың біздің еліміздегі алдын алу шараларын респект дегендей бағалаған. Ал жалпы Қазақстанның өз азаматтарын Сириядан қайтару шараларын атап өткен, сонымен қатар ол былтыр Қазақстанда басталған саяси өзгерістерді де сөз етті. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың экономикалық дамуға, демократияны күшейтуге, азаматтардың билікке деген сенімін арттыруға бағытталған реформалар бағдарламасын ұсынғанын қоштаймыз. Айтпақшы, Помпео Твиттердегі парағында Шыңжаңда лагерде отырған этникалық қазақтардың отбасыларымен кездестік, оларды Қытайға қайтармаған үшін Қазақстанға ризамыз деген.